Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Менттен оңай құтылған мем жеңшем менің мамамнан қаш құтыла алмады. Өйткені соңғы күндері маған деген көз қарасы қатты өзгерген мамам сөйлесейік балам дегенді шығарды. Басында кейін-кейін деп сытылып кетіп жүрдім. Бір күні таң алдында ұйықтап жатқанымда келіп оятып, «Тұршы балам, сөйлесейік» деді. «Не болды, мама?» дедім ұйқылы ояу. «Тұр балам, сөйтті кейін. Мен шыға тұрайын» деді. Жалма-жан киініп алдым. «Түнде қайда болдың, балам?» «Шыныңды айт. Достарымен қыдырдым» дедім. «Ендеше бері кел, балам» деп өзі даланы меңзеді. Ұшып тұрып жетіп бардым. Қарасам жаңа жауған қар бетінде менің іздерім жатыр. Жеңешемнің терезесінен шығыппын да өзімнің тереземе кіріппін. Міне саған, аймандай айқақ. Мен мына іздің соңына түссем, мына қатының үйіне барады, және де бұл бірінші рет емес. Бірнеше рет байқадым. Алдыңғы күні магнитофонның қосылуы болғанына, қалғанда өшірейін деп келсем, сен жоқсың. Демек терезеден шығып кеткенсің. Балам, егер мені ел алдында қара бет болмасын десең, бәрін доғар. Саған айтар ақылым осы. Мен мына келінге ештеңе демеймін, түк болмағандай боп бұрынғыдай сыйласып жүре беремін. Өйткені бұл біздің құдай қосқан көршіміз. Қысқасы сен сөзіңде тұрып әдеңді бер. Қайтып мына келіншекке жоламаймын де. Жігіт болдың ғой енді, сөзіңде тұрасың ғой деп шығып кетті. Ал керек болса, өлген жерің осы сенің сақонтай деші. Қазір шай басына келгенде жауап алар хақ. «Не айтасың балам?» деп қайта сұрады. Үндемей отыра бердім. «Шайын ішсін» деді ме, мамам үнсіз қалды. Бірақ білемін, менің мамам енді үнсіз қалмайды. Тағы да сөзге тартты. «Балам, сен әлі мені түсінбеген екенсің. Қоясың ба, жоқ па, соны айт. Саған мен айттым ғой, егер сен қойдым деп уәде берсең, мен мына келіншекке жағашпаймын. Жабулы қазан жабулы күйінде қалады. Сені, менің ғана арамызда қалады. Мына келіншек ештеңе білмесін. Сен тек доғарсаң болды. Бұл келіншек қатарың емес қой, теңің емес» деді. «Неге олай айтасыз? Менің қай жерім артық екен, мама? Теңім де сол, басқам да сол. Басқа ештеңе білмеймін» деп жата кеттім. Сонда ғана іс насырға шауып өтісіп кетті. «Қолыным, қой дегенше қойшы. Басқа да қыздар көп. Қой алмаймын, мама» деген сөз аузымнан шығып кеткенін байқамай қалдым. Енді міне. Оңбай қателескен ұлы барын мамам түсінді. Құшақтап отырып жылай бастады. «Қоймасаң болмайды, балам, қоюға міндеттісің. Сен жігітсің ғой, жігерлі бол. Өзің ойлашы, ел жұрт не дейді, не істе?» «Ел жұртыңды білмеймін, мама. Тап осы келіншектен айырсаң, онда маған өмір жоқ. Араласпаңыз» деп бірақ қайырдым. Мамам онан сайын жылап жіберді. Ебіл-дебіл шығып көз жасын көл қылды. «Қайдан ғана көшіп келді мына қаншық? Құртқан екен ғой сені, құлыным» деді. Үндемей біраз жаттым. Сол сәтте расымен де маған осы келіншексіз өмір жоқтай көрінді. Айрылғым келмеді, қимадым, ешкімге қимадым. Еркек тоқты құрбандық деген бар. Осы келіншекпен бірге өлемін деп шорт кестім. Мұны естіген мамам басын жұлып алды. Көз жасын сап тиып көгеріп кетті. Шошып қалса, «Ештеңе, ендеше ертең жол жүреміз, дайын бол» деді. «Мен ешқайда бармаймын» дедім тағы да. Енді мамамның амалы таусылды. Барар жері басар тауы қалмады. Бұрынғы сөздерін тағы да қайталап ақылға шақырды. Онысында мен келіспедім. Және де ешқашан келіспейтінімді айттым. Осылайша мамамды от пен судың ортасына қалдырдым. Сөйтіп жүргенде жаңа жыл жақындай түсті. Жеңешем мен әмпей-жәмпейім тыйылмады. Зып беріп күнде барып кеп жүріп бетіміз ашыла бастады. Бет түгіл көтімізді де ашылғаны қашан. Оны мамам біледі, жеңешем білмейді. Оның ойынша ешкім білмейді деп болып жүр. Меніңше мамамнан басқа ешкім білмейді деймін. Сөйтіп жүргенде жаңа жыл күні шешесі келді. Шаштары аппақ, өзі сап-сары әйел екен. Жас шамасы мамамдан қатар. Бірақ өз жасынан едәуір жас көрінеді. Мұны көрген мамам тамаққа шақырып бәрін үйіп төкті. «Құдағиын сыйлап жатыр» деп мен жүрмін. «Қайненен келді» деп сыбырлап жеңішем демес. Алайда мен мамамның дайындап қойған тосын сыйын барын білмеген екенмін. Келген қонақты барын салып күткен мамам басында ештеңе білдірмеді. Жайбарақат танысып күліп ойнап әңгімеге көшкен. Сонан болар мағанда ешқандай жаман ой келмеген. Алайда соңына қарап іс насырға шапты. Қонағымен жақсылап алған мамам мен сізбен ақылдасам деп едім, қойып қалды. Ойында түк жоқ, енем маған құлағын түрді. «Ал енді қонақ келсе құтымен деген бар ғой, құт болсын. Дастарханымды сыйлап келгеніңізге рахмет, бірақ сізге айтайын деген, ақылдасайын деген ойым бар еді. Шынымды айтсам, айтуға тілімде бармай тұр.
Қалғанын өз қызыңыздан сұраңызшы деп сөзді жеңешіме бұрыш берді. Мұны түсінбеген енем қазақша орысша шілдірлеп қызын шақырды. Жағдайын ұшыққаны сезіп мен де өз бөлмеме зып бердім. Сонан соң олай қайда кішай қайда басталды. Айт жаныңның барында деді енем жеңешемнің шашын ұстап алған. Ол байғыста үн жоқ, шырылдап жатыр. Енді ашуға мінген енем онан сайын құтырып қызын тепкінің астына салды. Бәрін де естіп сезіп жатырмын. Бір кезде мамам араша түсті. Ұрмай-ақ қойшы, жай ғана түсіндірші деп жалынып. Оны тыңдайтын енем жоқ. Айдаусыз жынды екен, тепкіні де өте түсті. Жеңешемнің жайын айқайы шықты. Сонша жерден келгенде естейін деген сөзім мына сөз бе деді енем. Мамам онан сайын жалына бастады. Тым болмаса шашын жіберші, келінің деді. Келін дегені үйреніп қалған сөзі ғой, байқамай қалды. Қайдағы келін болсаған деп енем шап берді. Бірақ жеңешемнің шашын сонда да жібермеді. Жауырынан шартылдатып сабап, қос бүйірінен тепкілей бастады. Осының бәрін естіп сезіп жатқан менен де шыдам бітіп, атып шығып араласа кеттім. Не деген қолы қатты қатын. Мынау бір уыс шашын жұлып алды. Жылаған жеңешем әрең құтылды. Алайда ашуға мініп алған енем оны менде тынбады. Ілмейіп қалған мына сары уызға қадалды ма, күнің қаншық. Жеңешемде тағы да үн жоқ. Енем болса тоқтау жоқ. Әй, мынау әлі бала ғой, ойбой, бұл сенің кенже бауырыңнан да кіші ғой, қаншық. Мамам тағы да ортаға түсті. Қойыңыздаршы, енді ұрмаңызшы. Сіз енді араласпаңыз, таяғымды жеп өскен қыз ғой бұл. Тап қазір бұл қаншықты не әрі қыламын, не бәйір қыламын деген енем енді оқтауға жармасты. Қап құрғырғай, қонақ бөлмеде оқтауғайдан жүр десейші. Е, жеңішем қамыр жасап жүр, өзі әкелген екен ғой. Маңдайына соры боп дейді. Құрсын, не деген жауыз қатын мынау. Бүк түсіп жылап жатқан қызын оқтаумен төмпештей бастады. Сол кезде менен шынымен де шыдам бітті. Қолын қайырып тұрып оқтауды жылып алдым. Енем қайта ұмтылды. Жіберем бе, сірә қапсыра құшақтап алып тұрып еткізбедім. Сол сәтте суға келген мамам келінің аузына тосты. Сонда ғана мамам оңбай қателескенін түсінді. Келіннен қорықпаса да менен қатты қорықты. Өйткені сізге керегі осы меді мама деген бір ауыз сөзім жанына қатты батты. Жылады, жылағанда да еңіреп берді. Алайда қонақтың сөзі құлағына қонымды болды. Себебі жыны басылған енем үкім шығарды. Әуелі тұр, қаншық көтер басыңды деп жылап жатқан қызын шақырды. Онан жыламаңыз деп мама басу айтты. Соңында отырмында деп маған шелікті. Осылайша төртеуміз астан кестен шыққан дастархан басына қайта жиналдық. Сенің әкеңе еріп сонау Ресейден келдім. Жас едім. Жастыққа мас едім. Әкең қандай еркек еді, көрдің ғой. Құдай қосса, амалың жоқ, әкеңе тиіп қожаларға келін болдым. Солардың отынан кіріп күлінен шықтым. Ал сенің мына тірлігіңді естісе әкең көрінен бір аунап түсетін шығар. Қысқасы ендігі әңгіме былай. Тап қазір сен қаншық маған уәде бересің. Қойдым болды, бітті бәрі дейсің. Жас балаға жоламаймын деп ант ішесің. Ал енді барда анау бет аузыңды жуып кел деп шекіді. Алайда жеңшем орнынан тұра алмады. Қайдан тұрсын, тепкінің астында өле жаздады. Бірақ сонда да жақ ашпады. Не қойдым демеді, не болдым демеді. Орнынан да тұрмады. Тұрғысы келді, бірақ тұра алмады. Енді менің мамам жүгірді. Құман мен суа кеп аузы басын сүртті. Енем шіркініміз бақпады. Тіпті кірпік қақпай жауап күтіп отырды. Арада бір шама уақыт өтті. Ей қатын, жауап бер деген енем тағы да шаң кетті. Оған енді мамам жалына бастады. Құлыным, сен қойдым деп айта салшы, жарығым, күнім дейді. Мен де үнсіз қатып отырып қалдым. Менен жауап болмасын білген мамам қайтып жылап бастады. Сіздің балаңыз әлі оқушы ғой. Бұл балада кінә жоқ. Кінәнің бәрі міне, мына менің қаншығымда. Ақыл есі дұрыс емес мұның. Бетім ай, дұрыс болса өзінен 10 жас кіші баламен ойнас жасай ма деп жеңішемнің басынан бір тепті. Бәрібір жеңішемнің үні шықпады. Бетіне жаулығын басып жатып алды. Бір кезде қысынан жауап алмаған енем бақырып жылап берді. Е, мына көкбет қатында жылайды екен ғой деп бұнау. Жылап отырып бұл қатын кемсең деп сөйлеп. Ертең ақ некелеріңді қидырып жіберем, сен екеуіңнің дейді. Мұны естіген мамам шошып түсіп, қайдағы некені айтасыз дейді жыламсырап. Мынау менің екінші қызым, мұнан соң бір ұлым бар, былтыр мектеп бітірді. Тұңғышым ол қызда Алматыға тұрмысқа шыққан. Онан кейінгісі осы қаншық. Кешегі сотталған бай мұның екінші байы. Ол ақмақтың өз отбасы бар, 13 жасар ұлы бар.
солардан ажырасқан бейбақ еркек олды. Бұл қаншықтың да бірінші байы оңбады. Нашақор бәле қит етсе қызғанып ұрып соға берген соң ажырасып тынды. Сөйтіп кешегі адам өлтіргіш кәззапқа дейді. Бірақ мен оған айтқанмын, ұлыңнан басқа ешкім іздемейді сені, енді сонан ғана үмітің бар дегенмін. Сөйтіп, сотты боп жүргенде некеден алдырдым. Дұрыс қой енді, оны менің қызым іздеп бара алмайды. Өзі де Ресейдің түпкірі Камчаткаға да түрмеге кетеді деген. Меніңше енді бізге қалғаны мыналардың дегеніне көну. Құдай сақтасын, бұл қылмысты осы төртеуімізден басқа ешкім естімегендей. Мен қызымды білем ғой, жасынан осындай жағашпайтын партизан таяғымды жеп өсті. Сосын сіздің де балаңыз оңып тұрған шамалы, жалғызым деп жүргенсіз, жібергенсіз, соңында жалмауыз болып шықты. Ал енді мен осымен аяқтадым. Соңғы сөз өзіңізден болсын деген енем қайтып жағашпады. Не деп айтарын білмеген мамам ақтарылып отырып қалды. Енді тыныштықты жеңшем бұзды. Мені кешіріңіздер, мен кетемін дейді. Қайда кетесің? Сен ешқайда кетпейсің деп мен шықтым. Мұны естіген енемнің көзі шарасынан шығып, маған ұмтылды. Әй жүгермек, жөніңе отыр сен дейді. Отырмаймын дедім безірейіп. Тіпті бөтен қатының ұлына жүгермек деген сөзі мамамның жүрегін тесіп, ах деп барып қайта жылап бастады. Өйткені мұндай сөзді маған өзі естіп көрмеген еді. Бірақ бұл көрпе көпке бармады. Мамам сүйрей отырып жеңшемді үйіне алып кетті. Сол аралықта қызыңды мен жақсы көремін, онсыз өмір сүре алмаймын, ол ешқайда бармайды деп айтып салдым. Жетіскен екенсіңдер деп көкесін қайырды. Көп өтпей мамам кірді. Енемнің ашуы келген сонша, сол түні қызының үйіне бармай біздің үйде түнеді. Ертесіне қалаға қарай жол тартып, сол кеткеннен мол кетіп, 13 жыл бойы көрмедім. Ал шарасыз қалған мамам тағы да бір рет жеңішемді шақырып басып айтты. Қойыңдар енді жетер дейді. Оны мен ессіз ғашықтар да тоқтан болмады. Сөйтіп жүріп мектепті бітірдім. Енді бізге шынымен де айырылысатын уақыт жеткендей. Соңғы қоңырау жақындаған сайын мамамнан шыдам кетті. Анау директор ағаң айттым, оқуға өзі апаратын болды деді. Бұрын осы қалада қаласың деп айтатын мамам енді Алматыға не Қарағандыға барасың деп шықты. Оған себеп те жоқ емес қой. Себепші мына көрші жеңшем. Бар білген осы жеңшемнен алыстатып айыру. Оның үстіне ағаң сол Алматыда оқыған бұрын бұрыш-бұрышын дей береді. Сөйтіп жүргенде соңғы қоңырау өтіп емтихандар басталды. Достар маған таң қалысып жатты, өйткені олар есейіп, ер жеттік деп қызғырқынмен ашықтан ашық жүре бастады. Бірақ менің айналамда сонша қыз болса да, мен солардың біреуіне жақындамадым. Былтыр 9-шыға аяқ басқанда Эльмира деген қызға сөз салған бар еді. Мақұл деген жауап алсам да соңғы аяқсыз қалды. Өйткені мына жеңшемді көргелі менен ес кеткен. Эльмира жөнінде қалған. Енді менің оқуға кетсем, мұнымен әмпей-жәмпейін бітері анық. Бұл басқаны табатынына күмәнім жоқ. Себебі төсекке деген ынтасы ұшан теңіз мұның. Темперамент деген тасып төгіліп тұр. Оның үстіне бұл да маған ессіз ғашықтың бірі. Жібергісі келмейді, айрылғысы келмейді. Оқуға қайда барасың деп сұрап бастағалы қашан. Мамам Алматы деп отыр. Дұрыс деп құптай жөнелді. Дұрыс қой, кішкентай ғана Таразда нең бар дейді. Оқыған соң Алматыда оқу керек, ол үлкен қала, әдемі қала деді. Әрине, жаным, Алматы әдемі қала деймін. Құтты бір Алматының көк төбесі мен медеуін шарлап тастаған жігітке ұқсап. Онда да мамаңмен бір ұлыс боп кеткен туыстарыңның үйіне барып қайтқанша асыққанмын. Өйткені ол үйде менен 2 жас үлкен Русик деген ұлы болды. Бірге ойнаймыз, бірақ мен қазақша, ол орысша. Ол қазақшамды қақпайды, мен орысшаны ұқпаймын. Әйтеуір итшілеп сөйлесетінбіз. Оның үйіне мамама жақын кісі кәрі кемпір ғана болды. Бір отбасында сол кісі ғана қазақша сөйлейтін. Басқасының бәрі дүбәрі. Сол Рүстемнің қазір 40-тан асып кетті. Әлі де сол шілдір-шілдір бір ауыз қазақша білмейді. Енді мен сондай ортаға бармақпын. Бұл Рүстемнің үйіне ғой. Бармасым анық не болса да бағымен көрермін деп жүрдім. Мен Алматыға барып оқуға топ ете қалдым. Топ еткенде де атақты оқу орындарының біріне түстім. Бағым шапты ма, бабын шапты ма білмеймін, тіпті бір тиынсыз түстім. Міне бұл дегенің енді басқаша емес пе? Сөйтіп менің студенттік өмірім басталды. Айтқандай, студент атанып, ауылға келгеннен жүгіріп жеңішеме бардым. Қалай ғана көрмеге дейін, сағыныштан сарғайып жеттім ғой.
бірақ жеңшем менің өзгеріп шыға келді. Енді бәрін доғарамыз дейді. Есің дұрыс па сенің деп шошып кеттім. Түсінем ғой сені, бірақ осымен бәрі бітті. Енді сенің болашақ өміріңнің күл талқанын шығарғым келмейді дейді жыламсырап. Мұнысына шыдамай кеттім. Қап бәлім, мен 15 күн кеткенде басқан таптың ғой деп сөзім миым азып берді. Содан құлақтың түбіне шарт еткіздім. Отырған төсегінен шал қайғылап аударылып түсті. Кім олай деймін? Айтасың, айтпасаң өлтірем деп шашын ұстап тұрғызып алдым. Бұл маған жалына бастады. Менің ешкімім жоқ, тек сен үшін Сакко, бәрі сен үшін. Жақсы көрем сені, жаным менің. Жанымнан да жақсы көрем деп, тек ұра көрмеші деп жалынды. Жарайды, орнынан тұр енді. Сосын сен маған мынаны айт, неге бәрі бітті дейсің? Қарашы жаным, өзің ойлашы. Сен менен 10 жас кішісің. Мені аласың ба, сен алмайсың ғой. Ал алам десең де мен саған тимеймін. Өйткені інім келіп кетті. Мамам бір жапырақ хат жіберіпті. Сен бүткіл бір әулетті жерге қаратып қарабет қылдың. Енді қайда жүрсең де аман жүрсең болды. Бірақ анам бар деп босағымды аттаушы болма. Өлігіңмен қоштас. Сосын саған соңғы айтарым, ол ауылдан көзіңді құрт, қараңды батыр депті. Соған өзіміз деп мамама бардым, бірақ есікті ашпай қойды деп еңіреп жіберді. Мына сөзге жүрегім елжіреп кетті. Қызық екен мамаң деймін. Не десем екен сандырақтап бастадым. Не деген жауыз сенің мамаң? Мамаң, көрмесе қойсын сені. Менің мамам бар деп бармын, үшеміз тұра береміз. Мамасын туғалы көрмегендерге дін аман ғой дедім. Ех, Сакконтай, дей берді. Мүмкін емес қой, сен қазірше мен жақсы көресің. Ғашық екенінде күмәнім жоқ, бірақ ертең ақ. Бұл күндер өтеді, сонда сен бәрін түсіне бастайсың. Мұның бәрі де балалық екенін түсінесің. Тіпті есім кетіп құдай ұрды мені. Әрине, ағаң барда бұл ұят нәрседі, бірақ мен сол ағаңды ерні түгі бетінен сүйіп көріппін бе, шашынан иіскеп көріппін бе. Құдай қосты деп құдайдан қорыққаннан ғана жататын болдым. Бірақ менің оған қалай тигенімді сен сұрамашы, мен айтпаймын деді. Оны сұрап қайтемін. Сенің қалай тигенің түкке қызық емес маған деп қысқа қайырдым. Сонда ғана жүзінен күлкі үйірілген жеңешем жымиып шыға келді. Апырай деймін де, бұл не деген қатын өзі, таяқты жеп-жеп алып, 5 минуттан соң дым көрмегенде күле салады. Баға ашылмаған қатынды қойшы мұны. Енді мұның бағын мен ғана ашамын. Қайтып қол көтермені ұрмаймын, тіпті ұрыспаймын. Қараш, қараш өзін деймін. Сенің көркіңе тоймаймын ғой сірә дедім. Сакон, тыңдашы мен, Сакон деді. Саған бар бір қызықты айтайын. Өткенде сен қайда жасырдың, соны айтшы деп сұрады. Сонда барып менің миыма альбом дегені сап етті. Альбом дегенің ақша ғой, я айта бер дедім. Әнеу бір күнге келген ментің сөзінен ұққаным сол еді. Бүгін қараңғы түсе соны қасып әкелші, Сакон екеуміз отырып санап көрейік деді. Бірақ сен ақша дегенді аузыңа алушы болма деп ескерттім. Мен онымен келісе кеттім. Сөйтіп отырғанда мамамның жұмыстан келетін уақыты болады. Шай қоюға үйге қайттым. Осылайша сағынып жеткенімде жеңішем бермей алғаш рет бетімді қайтарды. Бірақ алда кеш бар ғой, түн бар, соның сол түннің тәттісімен көрермін деп үйге жеттім. Содан қолымнан деп жеткен мамам біраз отырып көшеге кеттім деп сып бердім. Қолымда келте шолақ баяғы күрек бар. Қорғанның іші бұрышын қазып жүрмін, қазып жүрмін. Алайда ақшаның ұшы көрінер емес. Осы жер ме өзі деймін. Я, тап осы жер ғой деймін деп өз-өзіме жауап беріп, айнала тастай қараңғы. Оның үстіне жеңешемнің үйінің жарығын сөндіріп тастағанбыз. Ешкім көрмесін дегеніміз ғой. Қысқасы әрі-бері қазып таппай ұрыны қарақшы басым екен деген оймен басымды ұстап отыра кеттім. Сонда ақшаны кім алған? Шынымен де таппадың ба дегенімде Сакконтай онан әрі ойға батты. Сол ақша есіне түссе керек, әлде басқа да құпиясы бар ма, әйтеуір соңынан күліп алды. Жо-жоқ, ешкім алмаған, таптық қой, итшілеп жүріп таптық деді. Мен қорғанның екі бұрышынан бір-бір қадам санап көмген едім. Сөйтсем қарбаласа байқамаппын. Оң жақта тұрған қаңылтыр жерге құлап әр кетіпті. Оны жеңешем қайта тікеп қойды. Мұны өзі айтқанда ғана байыптай бастадым. Содан ағаштар арасынан бір метрдей кері қаздым. Жұмсақ топырақты күрекке ілініп бір болмашыға келді. Алып үйге кірдік. Есік терезені қымтап тастаған, жарықты қосып санай бастадық. Теңдей 21 мың сом. Құдай саған қос терезеден берген екен-ау деп арқасынан қақтым. Бірақ Сакконтайымда көңіл күй болмады. Оған қарамай сұрақ түйіп төктім. Сонымен
3-4 күннен соң оқуға кетуім керек. Әлгі қаладағы мектеп директоры ағам апарып келмек. Жатақхана деген ол заманда проблема. Ертерек барып орналасуым керек болды. Бірақ мен жеңешемді тастап кеткім келмеді. Сөйтіп от пен судың ортасында қалдым. Енді қайттым, оқуға кетсем мына жеңешем маған жоғын білдім. Бармай қалсам мынадай оқуға түсіп, оқымаған ақымақ боламын. Ол да түге емес ау. Мамамды масқара қыларым анық. Алайда Сакунтай күте тұршы деген жеңешем далаға зып берді. Соңынан қарап тұрдым. Зулап отырып біздің үйге кірді. Әй, мынаны жынырған ба? Қой, адам болмайды бұл. Адам болмайды деймін. Келсін қазір жастап салармын деп отырмын. Бірақ жеңешем сол кеткеннен мол кетті. Тіпті ел жұрт жататын уақыт таяп қалды. Бұл келмеді. Содан сүйретіле басып өзімде үйге жеттім. Тың-тыңдап қоямын. Мамам екеуі сөйлесіп жатыр. Я, сүйтейгендеше. Міне осының табылған ақыл қысым. Әтпесе ел жұрт естісе қара бет болам ғой. Қазірше екеуіңнің араңдағыны ешкім білмейді. Білетін сенің анаң мен ғана. Анаң ешкімге айтпаса керек. Өз абыройын өзі төкпесе керек. Сөздің қысқасы осы, сен айтқандай болсын. Алаңдамай кете бер қызым. Сакунтайым үйленсе, мен сені іздеп тауып аламын. Екінші анаң есебінде уәдемді беремін дейді мамам кемсеңдеп. Жақындай түсіп терезеге үңілдім. Екеуі құшақтасып алып жылап отыр. Енді менің жеңешем сөйлей бастады. Мен өз анамды білемін ғой апа. Енді ол кісі қайтып мені көрмейді. Соңғы бір айда 3 рет бардым, босағасын аттатпады. Сондай тас жүрек адам ол, тас жүрек. Енді мына мен сізден басқа ешкімім жоқ. Сізге ғана сенемін, сізге ғана арқа сүйеймін, сізді ғана күтемін. Асакөннің қалған өміріне араласпаймын. Мен де сізге уәдемді беремін апа. Анамнан қарғыс алдым ғой, сізден де қарғыс алғым келмейді деп жылап берді. Сонда жеңешемді құшағына алып жұбатқан анам. Алаңдама дедім. Қой қызым, алаңдама сен. Кеудемдегі ақ сүтімнен уәдем берем саған. Тек өзім іздеп барғанша сен мұның көзіне көрінбесең болды деп айтып салды. Бұл сөзді естігенде тұла бойым түршігіп кетті. Содан соң көшеден келгенде үстеріне кіріп бардым. Мамамның сол баяғы деді. Тұрып кеп мойнымнан құшақтап, құлыным деп, құлыным деп еркелетіп жатыр. Тіпті ұялады екенсің. Сәлем, қалайсың Сакунтай деді жымиып. Е, мына қатынды жынырған екен ғой дедім. Қазір ғана менің жанымнан кетіп еді. Сәмелінес, сәлемінес, әй қатын дегені, қой мұны деп таң қалдым. Сонымен дастархан басына кеп жайғастым. Әдеттегіде мені айналып толғанып алған мамам сөз бастады. Қызым, Сакунтайға тамағын берші, қазанда тұр дейді. Жалт қарадым. Ой, қызым нес мамамның деймін. Татар келін деп ат қойған өзі еді. Кеп қызы бола қалғаныма деп. Ойланам дегенше болмады. Жеңешем атып тұрып тамақта келді. Онымен маған аспатама екеуінің қылығынан миым жетпей отырдым. Құлыным, енді менің мына пәнеде қызым болады дейді. Аң-таң боп аузым ашылды. Төбемнен жай түскендей. Мамам тағы да бірдеңкелерді айтып жатты. Сен атадан жалғыз ғой. Саған міне әпке тауып қойдым. Күлкілі екен. Қуады мамам, таза қуады. Тілім күрмеліп байланды. Аузыма сөз түсер емес. Мамам сонда да тоқтамады. Я, балам, сен енді азамат болдың. Оқуға түстің. Әнемне дегенше оны да бітіресің. Сосын үйленесің дейді. Сөздің төркіні сонда ғана түсіндім. Мына Фания қатын не істеп қойған менің мамама. Соңғы кездері мұны көрсе сырт айналатын мамам бүгін кеп құшақтап отыр. Ол аздай маңдайынан иіске беркелетіп қояды. Құлыным менім, сенде келші, екеуің де бауырыма басайыншы дейді. Қаным басыма шауып, Фанияны мамамның қолынан жұлып алдым. Ей, сен түсіндірші маған не болып жатыр мұнда. Сосын менің мамама сенің мамам дегенің қайсасқаның? Құшағына бүрісіп тығылып неғып отырсың дедім. Ол менен қатты қорқады ғой, тілі байланды. Сонда аралықта шашын жібер деп мамамның даусы шықты. Атып далаға шығып басым ауған жаққа жүгіре жөнелдім. Бірақ қайда барамын, түн жарым ауып кеткен. Келесі бір үйде қоршауының бұрышына қисайып отыра кеттім. Соңымнан құлыным қайтшы, қайтшы, Сакунтай қайтылсын деген екеуінің дауыстары естілді. Қысқасы ол дауыстарға көңіл бөлмедім. Әрі берді үйдің айналасынан кескен екеуі мені таппады. Ие, мына қатын мамамды құртқан екен ғой, сонда қалай деймін. Жыл бойы менің құшағымда жатып-жатып енді кеп мамама қыз болмақшы ма? Тапқан екенсіңдер ақымақты. Оны есей бұлардың. Менің мамам бар ғой, осы алжиын деген ба деп қалдым. Көз алдымда енді сен менің қызымсың, сен ұлымсың, екеуің барсыңдар дегені қайсасқаны осыған миым жетпей, қос тіземді құшақтап қалғып мүлгіп отырып қойдым. Қанша отырдым есімде жоқ.
Анда-санда естік ашып, алаңдаған мамамды көріп отырдым. Ал жеңішемнің үйінің жарығы сол түні әтемірек қалып қайтып қосылған жоқ. Демек, ол мамамның қасында, яғни біздің үйге түнеп қалды. Тамыздың соңы емес пе деп жаурай бастадым. Сүйретіле басып, өз бөлмемнің терезесіне келдім. Көбінеше ашық тұратын, әдейі ашық қалдыратынмын, ішке кірдім. Әрине, менің келгенімді мамам білмеді емес білді, сонда ғана жаны жай тауып ұйқыға кетті. Бірақ мен сол түні таңды көзбен атырдым. Не жылағанымды білмедім, не жыламағанымды, әйтеуір кеудемде бір өкініш тұрса, өзегімде бір өксік тұрды. Енді қайттым, мына қаншықтың мені сатып кеткенін қарашы деймін. Ойым жан жақта, санамда сан сұрақ тұрды. Енді маған тек өлу қалды, бірақ өзім өлсем жалғыз анамды кімге тастап кетемін деймін. Намазға тұрған мамамның аяқ дыбысы ойымды бөліп, әне-әне жай намазын алып келесі бөлмеге кетті. Бәрін сезіп жатырмын, байқап жатырмын, өйткені бұл мен үшін үйреншікті жағдай. Кенеттен миыма жеңішем сап ете қалды. Ұрлана басып жетіп бардым. Міне қызық, бүк басып алып, ұйқыны сойып жатыр. Таң қылаң бере бастаған. Анық көрдім. Мамамның төсегіне тығылып жақын жатыр. Әлемнен бейхабар жатқан бала сияқты. Көзімді алмай қарап тұрмын. Не деген әдемі едің жеңіше деп тамсанып тұрдым. Бірақ енді маған. Енді мен саған жоқпын. Мен саған жігітше сөз беремін. Жоқпын дедім бе жоқпын. Себебі сен мені сатып кеттің. Масқара еттің. Мамамның басына айналдырдың деп жіпке тізе бергенімде. Намазды оқып болдым дегенде мамам белгі берді. Зып беріп өз бөлмеме өттім. Онан соңғысының мен үшін мәнісі болмай төсегіме қисая кеттім. Бірақ мен сонда да көз ілмедім. Осының бәрі мен үшін өңім мен түсім сияқты өтіп жатты. Осы екеуінің ортасында жүргенде күй кешіп жаттым. Біраздан соң таңға қара шайыңды іше ғой құлыным деген мамам соңынан өзі жетті. Көрген көзім шықсын менің. Жеңішем ішкі бөлмеге төсек жинап жатыр. Онан жүгіріп шығып шай қойып жүр. Сонда мен де пенде боп осы жасыма дейін жылап көрмеген едім. Бүгін таңда алғаш рет жыладым. Ешкімге көрсетпей жыладым. Тіпті көзімнің жасы көл болды. Жүрегім елжіреп езіліп кетті. Өйткені жұмыр жүрегім бәрін сезді. Міне сол күннен бастап мен әдемі жеңішемді мәңгі жоғалтқанымды түсіндім. Тіпті соның сөзін қимай кеп шайға отырып үнсіз ғана тыңдай бердім. Сөйтсем әңгіме былай болыпты. Жеңішемді өз анасы үйіне кіргізбей қойыпты. Тіпті аяқ басушы болма деп ескертіпті. Ол аздай менің кесірімнен, менің мамам мен де аралары алшақтаған еді. Сонан менің де мамам мұны жақсы көрмейтін. Әкесі осыдан біраз жыл бұрын қайтқан екен. Жалғыз анасы бар, ол да шешесінің жағына өткен. Сүйінетіні тек Алматыға тұрмысқа шыққан жалғыз апасы ғана қалыпты. Содан ақша табылғанда бұл маған тастай сала жүгіріп мамаға жетіпті. Қысқасы кешірім сұрап, Саконтайды тоқтатудың бір ғана жолы мен сізге қыз болуым керек депті. Оны өзін кінәлі сезініп, жүрген менің мамамды қолдап кетіпті. Өйткені мамам кей-кейде осы қызға менің кесірім дейді. Айтамын деп туған анасынан бездіріп жібердім балам деп отыратын. Және де мен тоқтамға келеді деген соң құшақ жайып қыз қылып алған. Тағы да жалғыз ұлыма апа таптым деп ойласа керек. Міне осымен жеңішем екеуміздің арамыздағы құпия керім бітті. Алайда мен оқуымда жүрместен 3 күн бұрын осы апам ғайып болды. Тіпті алдарына қарамай кетті. Ебіл-дебіл шыққан мамам істеп жаржылады. Менен күдіктенгенін де сезбедім. Сонан қаладағы үйіне сұрау салды. Ол жақтан да жағымды хабар болмады. Өлігін сол жақтан іздеңдер деген жауап келді. Мұны естіген мамам одан сайын есеңгіреп, жел баулап жатып алды. Көз жасын көлдетіп төкті. Сонда ғана мен бейбақ ана жүрегі сексіз мейірімді екенін түсіндім. Сондағы бауыр дегенің керек екенін түсіндім. Бірақ мен біразға дейін жалғыз тұяқ болып қала бердім. Қысқасы Алматыға келген соң жан жарам жаза бастады. Ауылмен араны үзбей жүріп қалаға үйрендім. Сөйтіп жүріп қазіргі маралыммен таныстым. Баққаныстың сұлу қызымен 2 жылдай жүріп үйрендім. Үйлендім. Ал анамның жағдайы апам кеткен күннен бастап мәз болмады. Неге өйттің екен қызым, бәрі жақсы еді ғой деп жылап отыратын. Тіпті мен үйленген соң қайта іздей бастады. Қаранған қарап қаппастық деген мекен жайын тапты. Алматыға келіп келінін ертіп сонда барды. Фания қызы құшақ жая қарсы алды. Жібермей
қона қонып үш күн жатты. Сонда маған қоңырау соқты. Баяғы үні, баяғы күлкісі құттықтап болып келінді сағындың ба шыныңды айт деп сұрады. Әрине деп жауап бердім. Ол менің ұлымның анасы. Ол менің құдай қосқан жан жарым дедім. Ендеше келіп алып кет, әйтпесе мен келінімді жібермеймін деп бірақ қайырды. Оның сөзін телефонға жармасқан анамды құптай жөнелді. Оларға келіншегім қосылып келе, кел алыс емес деп шықты. Содан мекен жайын сұрадым. Міне қызық, оқу орнымнан жаяу кетсем жарты сағатта жетеді екенмін. Бірақ мен жер шұқып отырып әрең бардым. Бұл дегенің бір ғажап, қаланың қақ ортасында екі бөлмелі үй алыпты. Әрине баяғы табылған ақшаға. Оның ішін қымбат жиһазға толтырыпты. Бұл да сол ақшаға. Сөйтсем болмады, ақшам күннен күнге құнсыздана берді деп сыбырлады. Демек ақша жайлы ешкімге тіс жармаған, тіпті менің мамама да айтпаған деп топшаладым. Сонан бері біздің арамыз үзілмеді. Сөз арасында неге сен үн-түнсіз қашып кеттің дегенде нақты жауап берді. Біріншіден енді саған сен емес, сіз деп сөйле. Сіз екіншіден сен алсаңыз үйленсін дедім. Үшіншіден бұл әңгіме мен үшін мәңгі жабылған. Қайтып қозғаушы болма. Құдайдан қорқамын деп шорт кесті. Мына жауаптан соң менің де аузыма құм құйылды. Қолына жай намазын ұстаттым. Ол мамамның бөлмесіне кіріп намазға бас қойды. Бұл оқиға осылайша көрген түстей боп өте шықты. Апам болса өз анасын бір жылдан соң ғана көріпті. Екеуі түйде құртас. Сондықтан барамыз келеміз. Ал оның анасын 13 жыл дегенде кездейсоқ көріп қалдым. Абырой болғанда көп ішінде сәлемімді алды. Мүмкін ол кісі бәрін ұмытқан шығар. Бірақ бұл оқиға мен үшін түс, анам үшін сынақ, келіншегім үшін жұмбақ болып қала берді. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлист деген бөлім бар. Осы плейлист бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.